Good morning, dear students. How are you? How are you today? Today our new theme at page number 68 and 69. Do the tasks 10, 11 and 12. Саматсыңдар ма, балалар? Бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз 67-ші және 69-ші беттердегі жаңа тақырып екен. Диалогқа мұқият зейін қойып қарайық, е? Listen and read. Және осы диалогқа байланысты 11-ші және 12-ші тапсырмаларды орындаймыз. Мұғалім сыныпқа келіп, It's green classroom day today. Who likes planting flowers? Бүгін жасыл сынып күні. Кім гүлдерді отырғызғанды жақсы көреді дейді? Сонда Лили. Me, miss. I like painting too. Мен, мұғалім, және де мен сурет салғанды жақсы көремін, дейді Лили. What about you, Daisy? Сен ше, Daisy? I don't like painting, but I like cleaning. Мен сурет салғанды ұнатпаймын, бірақ мен тазалағанды ұнатамын, дейді Daisy. Сонымен балалар сыныпты безендіре бастады, е? Daisy, give me green paint, please. Сурет сала бастады Лили. Daisy, маған жасыл бояу берші, өтінемін, дейді. Сол кезде аяғы суға тайып, жасыл бояу бүкіл сыныпқа шашырап кетеді, де. Бүкіл сынып жасыл болады. Here you are, олар мұнда. Sorry, miss, кешіріңіз. Miss, дейді. Now, we've got a very green classroom. Енді бізде өте жасыл сынып бар, деп Лили барлық балалар күледі екен. Мұны осындай қызықты диалог екен. 11-ші жаттығуды қараймыз. 11-12 жазбаша орындаймыз. Read the story and choose. Мәтінді оқы, диалогты және тыңда, және таңда, дейді. Мына жерде A, B екі вариант жауап берілген, соны дұрысын таңдайды екеніміз. Біріншісі бізге жауап берілген, е? She likes planting flowers. Ол гүлдерді отырғызғанды ұнатады. Ол кім еді? Лили немесе Daisy ме? Әрине ол Лили еді. Бірден жауап «Эй, Лили» деп жазады екеміз. She likes painting. Ол сурет салғанды ұнатады. Кім? Лили немесе Daisy? «Эй» немесе «Би» деп жауап жазады екеміз. She likes cleaning. Ол тазалағанды ұнатады. «Эй» немесе «Би». Бірден дұрыс жауабын жазамыз. Read the story again and answer. Мәтінді оқып, мына сұраққа жауап беріңдер, дейді. Why have they got a green classroom? Неге оларда жасыл сынып күні болды, дейді. The children like painting things green. Балалар заттарды жасылға бояғанды ұнатты. There is green paint all over the classroom. Сыныптың барлық жері жасыл түсте болды. It's green classroom day today. Бүгін жасыл сынып күні. Қай дұрыс жауап дұрыс, соның бірден біреуін ғана жазып, сол сөйлемді көшіріп жазамыз. Бір, екі, немесе үш, бір ғана жауап дұрыс жауап бар екен. And now look at the sound spot. Ал енді sound spot-қа қараймыз, е? Sound spot дейміз, ол қызықты әріптер. Listen, point and repeat. Ағылшын тілінде I және I әріпі I, I деп оқылады екен, е? Tie, tie, галстук. Lie, lie, жату. Pie, pie, пирог, бәліш. Енді мына сөздерді түсіп қалған сөздерді толықтырып, сөйлемді оқиымыз, е, көшіріп жазады екеміз. I like to lie on my tie with a nice pie. Мен ұнатамын жатуды өзімнің галстугымда
әдемі бәлішпен деген сөз шықты, е, бізде, е. Соны жазып алады екенбіз. Толықтырамыз және 16-шы жаттығуды жазбаша орындаймыз. Дәптерлеріңе 11-ші күнді жазамыз. 11-ші бірден жауабын, 12-ші бір ғана дұрыс жауапты, сөздік сөздерді галстук, жату, бәліш жазамыз және 16-ші жаттығу толықтырамыз. Кері байланысты кешкі сағат 7-ге дейін күтемін. The lesson is over. Goodbye.